Ұлының алдында басын сүйеп отырған Айман: «Ұлым, енді не істесек екен? Нұрсұлтан қаласындағы нағашы ағаңа звондашы, менің басым ауырайын деді. Қазір дәрімді ішіп басымды таңып алмасам...» «Жарайды, мама, бір шешімін табамыз, алаңдамаңыз. Нағашы ағамен жеңге келсе, үшеуміз қуғыншы болып бара береміз. Сізге онда баруға болмайды, құлап қаласыз». «Жоқ, ол не дегенің? Қызымды опасыздарға беріп қойып тыныш отырады дейсің бе? Сен бармайсың. Жақында тапсырған анализді де әлі білген жоқпыз. Үйде отырасың, тез хабарлас. Түнімен жолға шығып кетуіміз керек. Болмаса көршілерге айтамын». Нағашы ағасына бірнеше рет қоңырау шалған Аян ақыры сөйлесе алмады. Айман қайта-қайта ағасына хабарласып, уақытты жоғалтудың мәнісі жоқ екенін түсініп, көршісіне қарай беттеген еді. Тамақ ішіп болып, зал үйдегі диванда тісін шұқылап шалқасынан жатқан Болат балалармен улап-шулап екі жұлдыз ток-шоуын көріп отырған еді. Кеш батып, қараңғы түскенде ас үйдің терезесін біреу тарсылдатып қаққанда бәрі елең ете қалды. Болаттың аяғын алдынан ысырып жатып, кім болды екен дегендей қараған әйел аяқтарын айқастыра басып, өзімен жарысып келген балаларына «Кейін тұрыңдаршы, жарыспай» деп терезенің пердесін көтере бергенде, маңдайына ақ орамалды айқастыра байлаған, үстіне күлгін халатты іле салған, көздері жылап ісіп, беті қызарып кеткен Айманды көріп, «Ой!» деп шошып кетеді. Күйеуі әйелінің шошығанына алаңдай кім екен дегенше, Айман да үйге кіреді. Не болғанына таңырқаса да білуге асыққан Болаттың әйелі Айманды үйге сүйе кіргізіп, орындыққа отырғызып, стаканға су құйып беріп, арғы-бергі жағына өтіп, жалпақ қағады. Аз болса да өзіне келген Айман Болатпен әйеліне болған жағдайды жіпке тізгендей етіп айтып береді. «Сол сендерге арқа сүйеп келдім, қызым жетімсіреп қалмасын деп. Болат, енді Құдай қосқан көршімсің, көмектес, Алладан қайтар, шарасыз ананың өтініші деп қабылда». Болат май қарынын қасып қойып, майкасын түсіре сөйлеп: «Уайымдамаңыз, Айман, керек десеңіз дәл қазір шығып Айгүлді әкелеміз. Қанша жылдан бергі көрші емеспіз бе, ағалы қарындастай болып кеттік. Сен де жинал», деп әйеліне бұйыра сөйлеп. «Рахмет саған, Болат, талай көмектестің, Алладан қайтсын. Сендер дайын болғанша мен де үйге барып киіне берейін». Айман кете салысымен, «Айгүлге обал болыпты, тым жақсы қыз еді», деп аяушылық білдіргендей күйеуіне бір қарап. Бір жағы ертең ауылдағы әйелдерге әдемлеп тұрып жеткізетін өзек тапқанына шаттанып қояды. Қазақ шай ішпесе басы ауыратын еді. Бұл бір күн өсек айтпаса басы ауыратын болды. Қандай жаңалық болмасын, ауыл әйелдері осы Болаттың әйелінен бірінші еститін еді. Оның сетсіз телефон деген аты да бар. Айтпайын десе де свежі өсектер өз аяғымен мұның үйіне келеді ғой. Қалай шыдасын? Киімдерін асыға киіп жатқан Болат өзімен өзі мәз болып жүрген әйеліне: «Несіне езуің жыртылып жүреді сенің? Тез-тез киінде нәскиімді тауып бер. Назымға ескерт, бауырларына қарап отырсын. Есікті сыртынан кілттеп кетеміз де, енді Айгүл кетті екен деп жылаймыз ба?» деп іштей күпірлеп сөйлеген Роза үнсіз күйеуінің айтқандарын орындауға көшіп. Айман осы Болаттан көп жақсылық көріп еді. Өткен жылы жалғыз ұлын мектептен бұзақылар соққыға жығып кеткенде де осы Болат емес пе, мектепті аяғынан тік тұрғызып, бұзық істегендерді Аянның алдына біртіндеп кешірім сұраттырған. Содан қайтып ешкім Аянға беттеп келген емес еді. Ал бүгін қызына араша түспек. Қорғансыз әйелді көршісі арқылы қорғап отырған Алланың өзі сияқты. Айман оны жақсы сезеді. Үйіне кіре ұлына қарап: «Нағашаған хабарласып жатса, мән-жайды түсіндір. Айгүлдің телефонын маған беріп қой. Қазір Болат әйел үшеуміз шығамыз. Бағанағы екеудің айтысына қарағанда, ол ауылда алыс емес сияқты. Болатта бірнеше рет іс шаруаларымен барған сияқты», деп Айман асыға жинала. «Анашым, мен де барсам қалай, бәркім бір керегім болып қалар. Дайын машина, үйде алаңсыз отыра алады дейсіз бе?» «Жоқ, болмайды, сен осында боласың», дей бере сырттан машинаның сигналы естіліп жатты. Айгүлдің телефонын қалтасына сала, жүгіре киінген Айман: «Ертерек жатып демал», деп сыртқы есікті итеріп жауып жатып. Айман сор машинаның артына отыра салысымен жүріп кетті. Айдаладағы сүрлеу жолмен түн ортасында сүр машинамен жүйткіп келеді. Кейде секіріп, ырғалып жүрсе, кейде төмен қарай зымырай кетіп қайта жоғары шығады.
Болат жартылай ашылған терезенің әйнегінен қолын сыртқа шығара темекіні аузына толтыра тартып, сыртқа қарай үрлеп, демін ішке тартып қояды. Үнсіздік. Үшеуі де машинаның радиосына қосылған флешкаға жазылып қойылған терменің даусына құлақ түргендей. Машинаның жарығынан қирап қалған үйдің сұлбасы көріне бастады. Жеттік, деп басын көтере, мұрнын тартып екі қолын машинаның руліне қойған Болаттың қимылы екеуін елең еткізді. Осы сәтті күткенменен жақындаған сайын қобалжыған Айман неден бастайтынын өзін іштей дайындап келеді. Шағын ауылдағы үйлердің арасымен жүріп келеді. Машинаның жарығына қарап, үрген иттер болмаса, көше бойы тыныштық. Екінші көшеге өте бергенде, аяғын теңселе басып, қара шапканы басып киген, жанында біреуі екі қолды қалтаға салып, жемпірінің замогын аузына дейін көтеріп алған екеу көрінді. Болат жандарына тоқтай терезесін ашып, бүгін келін түсірген үйді білесіздер ма? Иә, білгенде қандай, қазір сол жерден келеміз, деп қара шапканы көзіне дейін басып киген жігіт тілі бұралып әзер сөйлей. Қалай баратынын айтып жіберші. Шапкадағы жігіт теңселіп тұрып, қолмен жолды нұсқап, қазір біраз жүргеннен кейін дей беріп еді, жанындағы сөзге араласып, брат, әр заттың өзінің ақысы болады, чекушкаға аз-маз бірдеңе берсей, деп шалбарының қалтасынан қолын шығара ашық тұрған машинаның терезесінен басын еңкейтіп сығалай. Жай кез болса, Болат екеуін сілкіп естерін жиғызар ма еді. Қазір өздері асығыс болған соң, көп сөзге келмей, машинаның алдындағы шағын коробкадан бірнеше тиын алып беріп жатып. Қалай баратын тездетіп айтып жіберсең, асығыс едік. Аузына жемпірінің замогын тістелеп, басын еңкейте қолына алған 2-3 тиыннан көзін алмай санаған жігіт, біраз жүрген соң сол жағындағы үй. Машина жүре, Болаттың әйелі шыдай алмай сөз бастап кетті. Осындайлар ғой, қаршадай қыздарға опасыздық жасайтын. Жұмыссыз сандалып жүреді де, ішіп кетеді. Ішкен адам не істемейді? Бұндайларды заңмен арнайы органдарға қаматып тастау керек. Роза сөзін аяқтап үлгерместен, сор машина есігі ашық бағанағы ақ машина тұрған забордың ішіне кіреп тоқтады. Далада топтасып темекі шегіп тұрғандардың темекісінің шоғы жоғары көтеріп аузына апарғанда, қатты қызара жанып төмен түсіргенде бәсеңдегені ғана көрініп тұрды. Сор машинаның тоқтағанын байқап қалған бір топ жігіт жан-жаққа тарқасып кетті. Бір-екеуі үйге кіргені есікті ашып жатқандағы үйден шыққан бу мен жарықтан көрінді. Енді бірі сырттағы туалетке қарай беттесе, тағы бірнешеуі заборды айналып шығып кетті. Машинадан үшеуі түсе, үйге бет ала бергенде, даланың жарығы жанып, үйден бірнеше әйел қатарласа шыққан еді. Үстінен тамақтың иісі шығып, қызара бөрткен томпақ әйел сөз бастап: «О, құдалар, қош келдіңіздер, көңіл күйлеріңіз қалай? Сіздерді асыға күтіп отыр едік. Қыз бергеннің назы бар», дей бергенде Айманды ашу қысып: «Ешкім сендерге қызын берген жоқ, қай беттеріңмен тұрсыңдар, сөз шығындауға келген мен емес, қызымды шығарыңдар. Әйтпесе әңгіме басқаша өрбейді, тез шығарыңдар қызымды. Айгүл, қайдасың қызым? Айгүл!» Бар даусымен айғайлаған Айман шыдай алмай ерні дірілдеп айғайлап жылап жіберді. Айманды аяп кетті ме Болат сөзге араласып: «Айгүлді шығарыңдар, аламыз да кетеміз, осымен әңгіме бітеді». Іс өздері қалағандай болмаған соң, соңында үнсіз белін таянып тұрған әйел үйге жүгіре кіріп, көп уақыт өтпестен Айгүлді ертіп келеді. Басына ақ орамал тағып, үстіне қызыл халатты киген қызын Айман көріп, бас салып құшақтап жылап жібереді. Екеуі құшақтасып біраз тұрғаннан соң, Айгүл анасын жұбата арқасынан сипай: «Мам, қатты уайымдамаңыз, қан қысымыңыз көтеріліп кетеді. Бізбен бірге кетесің ғой, я? Бұл жерде бір секундта тұрудың керегі шамалы. Кеттік», деп қызының қолынан тартып сүйрелей бергенде, Айгүл жүрмей қолын тартып, кейін шегіне: «Жоқ, мам, мен бірден осы үйдің босағасын аттаған екенмін, басқа амалым жоқ. Енді кері шегіне алмаймын. Кешіріңізші мені, өтінемін, кешіріңізші». «Мына қыз не деп тұр? Болат, Роза, естідіңдер ма? Бұл қыздың басы айналып қалған ба? Біреу дуалаған ба болмаса? Қорқытқан ба? Дәл солай», деп Айман ашуланып, шаштары үрпиіп, көздері бақырайып, сұқтана қызын ұстап сілкілей: «Есіңді жи, не айтып тұрсың? Не айтып тұрғаныңды естисің бе? Мен оған жол бермеймін». Айманды Роза сабырға шақыра: «Тынышталыңыз.
Қазір асықпай шешетін боламыз. Айгүлді босатып жатып, Айгүл қолдарын уқалай: «Мама, менің басқа амалым жоқ, естимісің?» «Қызым, сені түсінем, қорқып қалғансың ғой. Енді мен қасыңдамын. Керек десең милиция шақырамыз. Әрі Болат ағаң жанында. Ештеңеге қарама, қорықпа. Үйге кеттік. Бізді Аян күтіп отыр. Бәрін ұмытып бұрынғыша өмір сүреміз». «Мама, олай болуы мүмкін емес. Жағдай қалай бар солай қабылдаңыз. Кейін мен сіздерге өзім барып тұрамын». «Жоқ, ол не дегенің? Қалайша? Сенің дәрігер болып, мені, ініңді емдейтінің қайда? Әкең аурудан көз жұмған соң сен дәрігер болуды армандағансың. Қалайша бәрін ұмыттың? Неге айырбастап жатырсың?» «Не десеңіз де мен осында қаламын. Басыма жазылған тағдыр шығар. Батаңызды беріңіз». «Неден қорқасың? Елдің өсегінен бе? Керек десең көшіп кетеміз. Сенің тағдырыңа мен жауаптымын. Шешімді мен қабылдаймын. Кеттік». Айман қызын жұлқылай тартып жатқанда, сыртта тұрған келіндердің бірі сол үйдің ақсақалы мен кемпірін шақырған еді. Таяққа сүйене, басына тақия, үстіне кеудеше киген ақсақалды қария кемпірін ерте, жиналғандар ортасын ашып беріп, сәлем салған келіндер, иіліп сәлем салған келіндерге батасын бере, Айман мен қызының жанына келіп, таяғын сүйене: «Айналайын Айманжан, сені ана ретінде жақсы түсініп тұрмын. Қызыңды аялап бағып қағып өсірген соң тағдырына алаңдайсың. Өте орынды. Алып кетсең де саған өкпе артпаймын. Егер тағдыры осы деп қолыма аманаттап кетсең, қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай қарайтын боламыз. Біздің бала келінді көріп білместен алғызып келген екен. Балаларды бұрыннан танысып, араласып жүріп өз еркіме келген екен деп ойлап едік. Мән жайды кемпір айтпаса, хабарым болмаста еді. Сен келмей тұрғанда Айгүлге: «Қарағым, егер кетем десең, машина бар, сені жеткізіп тастайды. Бір түсінбестік болыпты» дегенімде, Айгүл еш ойланбастан өз еркімен қалатынын айтқан еді. Біз біреуді қинап ұстаудан, адамдардың көз жасын арқалаудан, Алладан қорқамыз. Жасымызда келді, кететін жерімізде белгілі. Сенің қай шешіміңе де ризамын. Алып кетем десең, осы жерден машинаға салып жіберуге дайынмын, деп ата сөзін аяқтай. Атаның сөзінен кейін сәл тыныштық орнап, Айман көз жасын сүрте, қызына қарап: «Көрдің бе, сені ұстап тұрған ештеңе жоқ. Соңғы рет сұраймын, менімен бірге еріп кетесің бе, осында қаласың ба?» Айгүл біраз жерге қарап, шашының ұшын қолымен бұрай: «Осында қаламын», деді. Айман қимай қайта сұрап еді, Айгүл айтқаннан қайтпады. Басқа амалы қалмаған Айман қарт атаға қарап: «Қызым келісіп тұрса, менде не шара?» деп көзі жасаурап, даусы дірілдей: «Жүрегім ауырса да көнемін ғой. Бірақ өтінішімді орындауға уәде беріңіздер». Ата таяғынан басын көтере: «Не айтсаң да қолымнан келгенше орындауға уәде беремін. Егер соңғы шешімің осы болса, қалған әңгімені үйде жалғастырсақ қалай?» Айман үнсіз басын изеді. Бәрі шуласып кетті. Айманның қолынан ұстап, Болатты біреуі ертіп, Розаны жетектей, улап-шулап үйге кірді. Дастархан жайылып, таныстық басталып кеткен еді. Күйеу баласымен танысқан Айман бір түрлі іштей қызын аяп ертіп кетпегеніне өкінгенмен тым кеш болатын. Әдемі қызын мынандай жігітке беремін деп ойламаса керек. Ішінде бір өкініш пайда болғандай өзін жайсыз сезінді. Уәдені ертерек алып қалуға тырысып сөз бастаған еді. «Қызымның арманы дәрігер болу еді. Арманына балта шаппай, Нұрсұлтандағы оқуын жалғастыруына мүмкіндік беріңіз. Оқытамыз. Той біткен соң, Алла қаласа, 2 баланы Нұрсұлтанға жіберейін деп отырмыз. Біздің балада қолынан келгенше арнайы курс оқып, жұмыс істейтін болады. Қолымыздан 2-ші ұлым мен келінім тұрады. Олар осы ауылдан кеткісі жоқ». Алдындағы етті тарелкеге салып жеп, қолының саусақтарын жалап отырған, қарны шыққан денелі қара жігітті меңзеп: «Ұлым осы Асқар, осы ауылдың милициясы. Келінім мектепте қазақ тілінің мұғалімі болып істейді», деп бағанағы Айгүлдің қолынан тартып түсірген, ыдыстарды ары-бері тасып жүрген ұзын сары келіншекті нұсқап: «Саған күйеу бала болып отырған кенже ұлым ғой. Оқуға түспей қалған соң, кемпір екеуміз ақылдаса, үйге де мал шаруаға да адам керек деп алып қалған едік.
келер жылы тапсырады деп жүріп уақытын өткізіп алды. Артық сөзі жоқ, қолынан көп тірлік келеді деп бағанағы шашын бір жағына қайырып, арықтау қыртыс көйлекті күйеу жігітті таныстыра. Шәй тамақ ішіліп, таныстық аяқталған соң таң қыла бере құдағилары кетуге жиналды. Бағанағыдай емес, көбі үйлеріне, мал шаруаларына кетіп, осы үйдің ғана адамдары қалған екен. Ұйықтамағаннан есінеп, мең-зең күйде жүрген адамдар. Таңның ағарып атып келе жатқанын терезеден түскен жарық үйдің әр жерін анық етіп көрсетіп тұрды. Жан-жағына енді ғана назар салып қараған Айман әр затты мұқият көзімен шолып шықты. Шағын үй, қабырғаға ілінген кілем, бір бұрышта плазма телевизор, әйнек төмпешікке қойылған, бір қабырғада беті әйнек шкаф, ішінде хрусталь ыдыстар, түнде шәй тамақ ішкен кесе, тәрелкелер де бір жерге үйіп жинап беріпті. Ішінде майы қатқан үлкен кастрөлдер пештің үстінде тізулі тұр. Жерге шашудан алған конфеттердің қағазы шашылып қалыпты. Үйінде бір кесені жуғызбай өсірген қызы осы үйде тірлік істеуге мәжбүр екенін ойлап бір күрсінді. Құдағиын шығарып салу шәйі деп, бәрі қайтадан дастарханға жайғасты. Шәй үстінде қария сөз бастап, ана сүті деп, Айманға 1 миллион теңге конвертке салып ұстата, қосымша ұлына ат мінгізгенін жеткізді. Еріп келген Болатқа шапан жауып, әйеліне көйлек кигізіп, таңның атысымен дастархан басына бата беріп, бәрі тұрып құдағиын шығарып салуға жиналған еді.